Мен Алпысбай Гүлбану Берікқызы, қазіргі таңда Түркия мемлекетінде білім алудамын және Абай атындағы орта мектебінің барша ұстаздар қауымын осы бір айтулы мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Біз білім ордасы мектеп табалдырығын аттап, онда қазықты да терең білім алып, көптеген дүниелерді меңгердік. Ұстаздарымыз бізді білім тұңғиығынан нәр алдырып, қаржылыққа, ізгілік пен адамгершілікке, сауаттылыққа баулыды. Табандылықпен еңбек етіп, алдымызға биік мақсаттар қоюды үйретті. Сол үшін сіздерге алғысымыз шексіз. Құрметті ұстаздар, сіздерді Қазақстан азаматтарын өз елінің патриоты және тәрбиелі әрі жауапты адам етіп шығаратындарыңызға сеніміміз мол. Сіздер Қазақстанның болашағысыздар. Бала болашақта қандай адам болатындығы, қандай жұмыспен айналысып, іскер адам болатындығы тікелей тәлімгерге байланысты. Құрметті ұстаздар және білім саласының ардагерлері, сіздерді осы мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймын.